Енді сен тағы мұндағы мына септің замылы міндетті түрде алдынан артына қарай тағылу керек. Алдынан артына қарай тағылу керек. Сепкергіштің болттары. Бұл сепкергіштің болттарын салып, себін реттеп тартып, содан бірден қатайтып тастайық артынан құлақ. Мына жерде көрсетіп тұрған қаншалық аралық қалатын. Бізге ол артқы дөңгеленгенде көп қозғамаймыз. Сондықтан бірден қатайтып Үші болттарында бірден қатайтсақ. Енді мына балдың қабын тағы алайық бірден. Енді бұның болттары мотормен бірге салынады. Мотордың қорабында болттар соның ішінде жүреді. Мына жаңағы боковой ұстайтын темірлерін бірге орнатып кетейік бұл жерге. Мен көбінде осы тоқ сымдарды мотордан шыққан. Осымен бірге қатырып кетемін. Бұл астыға сепке қарай да бармайды, үстіге де көп бармайды. Көбінде осының астына бірге қойып кетемін.
мынаны үзіп тұратын үлгек орнына сол жерге іліңіздер. Бұның өзінің мынадай кішкентай болттары болады, ар жаққа сепке тимейді. Енді мынаны тақсақ болады. Мынау негізі мотордан шыққан тоқ жолы. Скоростың тоқ жолы.
не болышамыз негізі свечке тоқты осы удар арқылы жасады. Не бұл реле негізі мотордың амыр ғана тоқтағанда тұрады да, бұның мотордың завод болуымен, мотордың оталуымен бұның ешқандай қатысы жоқ. Бұл тек мына өне бойына тоқтап тұрады, одан кейін аккумуляторда тоқтағанда тұрады. Ал енді мотоциклдің оталуына қатысы бар коммутатор. Мына жақ. Хамерде мына жақта автомобиль жасаған. Ал мынау статор динамо, статордың релесі. Мына жақ шетінде бір жағынан динамодан келген тоқ осының бір жағынан келеді. Енді бір жағынан мына аккумулятордан шыққан. Аккумулятордың плюсы, аккумулятордың плюсынан шыққан тоқ осыған келеді. Көп кісілер осыдан жаңылып жатады, бұл біреу минус, біреу плюс деп. Бұның екеуі де плюс. Бұл негізі ешқандай боздық қалмай қатты бұралу керек. Одан кейін екеуі де плюс болғандықтан мына жалыншыларын міндетті түрде әрекеттеп жапқандар дұрыс. Одан кейін мына саптық сымы міндетті түрде оңай жерде тұру керек. Көп мотоциклдерде осы көп ауысады.
Одан кейін көп кісілер мынаны сұрап жатады, бұл повороттың датчигі. Бұл тек поворот үшін ғана жауап береді, басқа ешқандай қатысы жоқ. Повороттың жыртылдап жану үшін ғана. Егер бұл істемей қалса, поворотыңыз мүлдем жанбай қалады.